Саламатсыздар ма? Бүгінгі тақырымыз файлға қатысты болмақ. Сондықтан файл туралы ойларымызды еске түсірейік. Файл туралы ассоциацияларыңыз қандай? Жалпы жазып болған шығарсыздар, иә? Файл деп жалпы нені айтамыз? Сыртқы жадының немесе тұрақты жадының винчестер, диск, логикалық құрылғы аталған яғни аты бар бөлігін аймағын түсінеді. Файл негізі үш қасиетімен ерекшеленеді. Файлдың белгілі бір аттары бар болғандықтан бір программада бірнеше файлмен қатар жұмыс істеуге де болады. Файлдың компоненттері бір типке жатады және ол кез келген типтің бірі бола алады. Файлдың ұзындығы берілмейді. Ол сыртқы жады құрылғының сыйымдылығына, көлеміне байланысты болады. Жалпы дәрісімізде мынадай 3-2 сұрақты қарастырайық. Файл атрибуттары, файл мен мәлімет алмасу тәсілдері, файл мен байланыс орнату, сипатталуы мен қолдануы. Өткен тілдерді берген кезде файлға қолданылатын амалдар деп бергеніміз осы байланыс орнату барысында айтылатын болады. Жалпы файл мен мәлімет алмасу деген не? Жадыдағы аталған орыннан программаға мәліметті алу мүмкіндіктері. Жалпы ол аталған орын болса, ол жерде орналасқан бірдей типті немесе әртүрлі типті мәліметтерді алу үшін файлмен мәлімет алмасудың негізгі үш тәсілі бар екенін білеміз. Тікелей, тізбектей, әртүрлі. Тікелей мәлімет алмасу тәсілі бұл жадыдағы объектілердің адрестерін, әр элементтің орнын білу арқылы тікелей мәлімет табуға болады. Яғни кез келген жерінен басынан, соңынан, ортасынан нақты бір номерлі элементін алу мүмкіндігінің болуы. Ол үшін типтелген файлдармен жұмыс жасалады. Тізбектей мәлімет алмасқан жағдайда файлдың басынан бастап элементтерді тізбектей алу мүмкіндігі қарастырылады. Ал әртүрлі орысшасында произвольный обмен информация дейтін болса, мәлімет алмасу, онда тікелей ала отырып, нақты бір элементтерін тізбектеп алу, немесе тізбектеп мәліметтерді қарай отырып, тікелей қажетті орындағы файлдың бөлігіндегі мәліметтерді алуды айтады. Міне осындай үш тәсілі классикалық файлда қолданылады. Олардың айырмашылығы тікелей мәлімет алмасу арнайы процедураны және функцияларды пайдалана отырып мәліметтерді олардың файлдағы орнынан тәуелсіз, басқаша айтуға орнынан тәуелсіз алынатындығын айтады. Тәуелсіз оқуға немесе файлдан жазуға болады. Ал кезекпен мәлімет алмасу кезінде файл ортасында немесе соңында тұрған мәліметті оқу үшін оның алдындағы элементтердің барлығын оқуға тура келеді, яғни тізбектеп барлығын алып шығуға тура келеді. Мәтіндік текстік файлдарда элементтер тізбектей оқылады, ал типтелген файлдарда элементтерді тікелей оқу мүмкіндігін беруге болады. Тікелей оқу барысында файлдың элементінің типіне байланысты болады, ал мәліметті тізбектей оқыған кезде текстік файлдардан ол уақытта текстің символдан және жолдардан құрылатындығына байланысты символда жолдап оқу мүмкіндігі бар. Енді өздеріңіз білесіздер, файл атрибуттары. Файлдың атрибуттары деп отырғанымыз атауы, кеңеймесі, жазылған күні, өлшемі, тағы басқа элементтері. Жаңа жоғарыда айтып өткендей, файл сыртқы жадының аталған бөлігі. Файл үш қасиетімен ерекшеленеді деп айтып өттім. Аты бар болғандықтан бір файлда бірнеше файлды шақырып өңдеуге болады. Файлдық мәліметтерді файлдың компоненттері бір типке жатады. Файлдың ұзындығы берілмейді. Ол сыртқы жадының сыйымдылығына, көлеміне байланысты құрыла береді. Файл мен мәлімет алмасу. Кез келген файл мен мәлімет алмасу үшін, яғни оқуға немесе жазу мақсатында, немесе толықтыру мақсатында ашылуы мүмкін. Басқа да өзгеге программалау тілдерінде алдымен файлдық айнымалы сипатталатынын. Python-ға қатысты
Алдымен арнайы объект файл дескриптерін құрылады деп сөйлейік. Дескриптерін құрып алып, файлдан оқу жазу үшін оның әдістерін қолдану қажет. Ол үшін кіріктірілген функция қолданылады. Жалпы форматы міне көріп отырсыздар. Файлдық айнымалы, open функциясы, файлдың атауы, режимі 3, encoding деген 3 параметрден тәуелді болып тұр open. Файлдық айнымалы бұл объект файл құрылатын. Ал open функция, ал файлдың атауы бұл файлдың абсолютті немесе салыстырмалы атауы, немесе басқаша айтқанда файл ағымды каталогта орналасқан болса файлдың атауы тікелей, ал өзге бумада немесе каталогта орналасқан болса маршрутымен салыстырмалы түрде көрсетілген файлдың атауы жолымен маршрутымен көрсетілген. Енді файлдық айнымалы құрылғанда оның режимі қандай режимде ашылып тұрғаны, яғни жазуға, оқуға, толықтыруға, әрі жазып, әрі толықтыруға деген секілді режимі көрсетілуі қажет. И үшінші encoding тұрақты мәні бұл текстік режимге ғана тән кодировканы анықтайтын аргумент болып табылады. Міне жоғарыда айтқанымыздай режимдері. Міне көріп отырғандарыңыздай read ат слова тек оқу үшін ашу read, write файлға жазу үшін ашылады. Егер осы көрсетілген атпен аталған құрылған файл бар болса, оның мазмұны тазартылады да жаңа файл құрылады. Режимді X өзге басқа тілдерден өзгешелеуінде X файл жоқ болса ғана жазуға ашады, яғни жаңа бұрынғы файл бар болса, онда ондай файлды сіз өшіріп тастайтыныңызды жөнінде ерекше оқиға орын алады. A append сөзінен толықтыру үшін ашылады, мәлімет соңынан оқылады. Сіздер білесіздер файлдардың бинарлық текстік режимдерде болатындығын. Бинарлық екілік режимде ашу үшін B, ал текстік режимде ашу үшін қалыпты жағдайда T, жазбаған жағдайда текстік T режимі қойылады. Ал сол секілді плюс таңбасы арқылы файлды әр оқуға және жазуға ашу үшін қолданылатын таңба. Файлды оқудың бірнеше тәсілі бар. Біріншісі read әдісімен оқу. Мұнда аргументсіз берілуі мүмкін, аргументімен берілуі мүмкін. Бұл жағдайда аргументпен берілсе, онда ол символдың оқылатын символдың санын білдіреді. Мысалға F open text. Текст txt, текстік блокнотта құрылған файлды ашамыз, ашуға F файлдық айнымалысын құлсақ, онда осы файлдық айнымалының read әдісін шақырып отырмыз. Read бір деген жағдайда бұл текстік файлдағы бір ғана. Мысалға текстік файлда hello world, the end деген жолдар тұратын болса, онда мынау read бір деген жағдайда H, H оқыды да ағымды көрсеткіш сол жолдың екінші символына жылжыды. Енді әр қарай біз read әдісін параметрсіз қолданатын болсақ, онда көріп отырсыздар, ағымды көрсеткіш тұрған жерден бастап, соңына дейінгі жолдарды оқиды. Онда байқап отырғандарыңыздай, hello world жаңа жол бір жолда жазылған, жаңа жолға көшіріліп the end жазылғанда екі жаңа жолға төмен түсірілген. Яғни, мына текстік файлда 4 жол қарастырылған. Мысалға, сандарға қатысты алатын болсақ, prim1.dat файлы бар делік, мұның мазмұны екі жолдан тұрсын. Бірінші жолда сандар, екінші жолда символдар орналасқан пробелдер арқылы десек. Онда fd файлдық айнымалысын құрсақ, бұл open функциясымен ашқан жағдайда prim.dat оқу үшін ашылады деген сөз, яғни бұрын бар файлда. Енді осы файлдан s жолына барлық мәнін оқып алды десек, онда s жолының мәні қандай болады деп ойлайсыздар? Ойланып көріңіздер, ал мен нәтижесін ашайын. Мінекей, 1, 2, 3 бірінші жолды оқып, жаңа жол таңбасын қойып, одан кейін екінші жолды көрсетіп отыр. Өздеріңіз білесіздер, файлда объектілер орналасады. Ол объектілерде ағымды көрсеткіштің болатынын білесіздер. Сол ағымды көрсеткіштің файлдан мәліметті оқып, немесе жазған сайын, жылжайтынын тағы білеміз.
Файлдан жолдап оқу үшін циклын қолданамыз. Міне, текстік файлды аштық, лайнды оқыдық, мына жерде print деп шығарған жол бар десек, онда Hello World жаңағы жолымыз, жаңа жол таңбасы қосып шығарылады. Жолдап алған кезімізде. Және одан кейін жаңа жол таңбасының өзі шығарылды. The end сөзі тұр, сол the end сөзін. Яғни, ағымды көрсеткіші файлдың соңына жеткенге дейін оқу жүзеге асырылатын байқаймыз. Сонымен қатар файлдан read line әдісімен жолды оқуға болады. Қайта қолданған кезде келесі жол оқылады. Ол үшін файлдағы объектілердің орналасуының арасында жаңа жол болатындығын білеміз. Мысалға primber.dat файлын оқу үшін ашамыз десек, онда read line деген кезде C01 жолының мәні қалай болады деп ойлайсыз. Әрине, 1-2-3 жаңа жол таңбасымен бірге қамтылған жолды алады. Ал ағымды көрсеткіш келесі жолға өткендіктен, қайта оқытқан кезімізде ол жаңағы абыцының мәнін алатынын көреміз. Файлды оқуға open-мен ашатын болсақ, кез келген оқуға немесе жазуға ашылған файл жабылуы тиіс. Файлды жабу әдісі close көріп отырсыздар. Сонымен қатар, read lines жолдарды, барлық жолдарды оқып алып, тізім құру әдісі де бар. Міне, open prim, мына жерде біз әрбір жолды жеке оқысақ, мында fd файлдық айнымалысына қатысты барлық жолды оқып алып, тізім құрылады read lines. Олай болса, list 01 деген айнымалымыздың мәні не болады деп ойлайсыздар? Тізім болады. Сол тізімнің ұзындығын есептейтін, тізімнің ұзындығын есептейтін болсақ, тізімнің ұзындығын есептейтін болсақ, ол әрине 2 жолдан 2-ге тең, 2 жол тұрғанын көреміз. Файлдан оқудың осындай 3 әдісін қарастырдық. Файлға жазу үшін дескриптор құрылады. Ол дескриптор құрылған кезде, міне көріп отырсыздар, режимі write от слова жазу, W, жазу таңбасы. Жоғарда айтып өткенбіз, бұндай файлды ашқан кезде primber.dat файлы бар болатын болса, оның мазмұны тазартылып, жаңа мәліметті қабылдауға дайындалады. Енді S2 жолын, мына жерде пробелдер арқылы жазылған символдардан құрылған жолды көріп тұрсыздар. Осы файлға шығару үшін write S2, то есть мәні, немесе мында постырыққа шығарылатын жолды тікелей көрсетуімізге болады. Бір жолды шығарып, файлды жаптық. Енді файлға надай тізімді жазайық. К деп отырғанымыз тізім, STRE-мен, STRE-1, жаңағы 20-ға дейін, 0-ден 20-ға дейінгі цифрлардың әрғайысын жолға айнал түрлендіріп, жолға түрлендіріп жазып отырмыз. Мінекей, 0, ден басталатын болғандықтан E-1 болғанда -1. Олай болатын болса 0-ге -1-ді жалғаған кезде мынау өрнек емес, жол. Сол секілді 1 мен 0 болғандықтан 1-0, 2-1. Мынау сіздерге түсінікті болар. 19-18 сандарын жолға айналдырып тіркеп отыр. Мына жерде E болғандықтан алдымен 19-ға 18 жолының жалғанатынын, 1-8 жолының жалғанатынын түсініңіздер. Міне осындай тізім құрылады. Осы құрылған тізім қаның мәндерін жолға жазатын болсақ, F, right, index, жалғау, жаңа жол таңбасы жазылады. Мынаны түсінеміз. Функция write әдісі қолданылғанда жолға жазылған символдардың саны экранға шығарылып отыр. Міне көріп отырғанымыздай 0-1 және жолдың соңы таңбасы жалғанатын білеміз. Бұл slash n екі символмен тұрғанмен бір кодпен бейнеленетін escape тізбегі екендігінде сіздерге мәлім. Сондықтан мына шығып тұрған цифрлардың шығарылып отырған тізбек элементтерінің ұзындықтары екенін аңғару қиын емес.
Файлмен жұмысты аяқтау жаңа жоғарыда айтып өткендей close әдісімен жүзеге асырылады. Python тілінде күрделі құрылымдарды сақтауға арналған құралдар ойлап қосылған. Ол мына модуль стандартты модульдерінің ішінде. Мән жазбада бұл тапсырма берілді, алып файлға қатысты мәліметтерді орындауларыңыз сұралады. Енді файлды құрып, оны толықтыру мысалын қарастырайық. Жазуға, оқуға аштық. Енді толықтыру мысалы prim2.dat файлын A режимдік параметрін көрсету арқылы толықтыруға ашамыз. S1 жолын файлға жаздық. S2 жолын жаздық. Жаңа жолдың соңы таңбасы арқылы осы файлды жауып тастадық. Мұнда жаңа жолға көшу үшін slash-n комбинациясы қолданылады. Мынау толықтыруға ашылғанға дейін prim2-нің ішіндегі мәліметтер сақталады. Нәтижесінде мынадай файл құрылады. Файлдарға естеріңізде бар болса, файлдан мәлімет алмасу үшін файлдардың ағымды көрсеткішін басқаруға арналған функциялар қарастыратынбыз. Мұнда да файлдарға қолданылатын амалдар бар. Til әдісі немесе функциясы файлдың басынан бастап санағандағы ағымды көрсеткіштің күйін көрсетеді. Яғни ағымды көрсеткіштің нешінші объектісінің алдында тұрғандығын, яғни оның ағымды көрсеткішін орнын көрсетеді. Seek әдісі немесе функциясы F файлының ағымды көрсеткішін белгілі бір орынға жылжыту мүмкіндігін береді. CKM әдісі бұл ағымды көрсеткішті M аргументіне қарай K байт қосып анықталады. M-нің 3 мәні бар. M аргументіне қарай, яғни файлдың басынан бастап жылжытамыз ба, ағымды орнынан бастап жылжытамыз ба, және файлдың соңынан бастап жылжытамыз ба. Объект файлдармен жұмыс жасауда қолданылатын өзге де әдістер бар. Truncate, isset. Бұларды өз беттеріңізше меңгеріп, толықтырыңыздар конспектілеріңізді. Мысалға, open vtko prim.dat. Яғни, ағымды каталогтың ішіндегі vtko каталогының ішіндегі prim.dat-ты алып, оқуға, әрі жазуға екілік файл ретінде ашу. Енді сол файлға мына мәліметтерді жазатын болса, және сол файлдың ағымды көрсеткішін 5 байтқа жылжытса, және бір элементті оқитын болса, міне көріп отырсыздар, 1, 2, 3, 4, 5, 6 байттың алдына жылжытып әкелдік, сондықтан бір мәнді ұққанда 5 символын алатынымыз түсінікті. Сол секілді, соңынан бастап, минус 3-ке дейтін болсақ, онда минус 1, минус 2, минус 3 D-нің алдына орналастырылғандықтан бір символды оқыған кезде D-нің мәні алынатынын көріп тұрмыз. Жалпы файл туралы сіздердің толық білімдеріңіз бар. Python-ның осы файлға қатысты файлды ашу, жабу, файлдан оқу әдісі, шығару әдістерін бердік. Файл оймен жылжуы амалына немесе ағымды көрсеткішті басқару функцияларына қатысты мәліметтерді толықтырып оқыңыздар. Сонымен қатар, файл туралы қосымша ақпараттар алу үшін, файлдың бар жоқтығын алдын ала тексеріп алу үшін Python-да арнайы OS-Patch модулі қолданылады. Бұның мазмұнында мынадай көріп отырғандарыңыздай функциялар бар. Осы функцияларды қосымша конспектілеңіздер және келесі біздің тақырыбымыз модульдерге арналмақ. Тыңдағандарыңызға рахмет. Дәрісіміздің мазмұны осындай.